Шегебай мен Алдаберген. Кеш қараңғылығы үйіріліп, ауыл адамдары малдарын жайғап болған. Жер ошақтарда жылтылдап от жана бастаған қоңыр-іңір шақта, ауыл сыртындағы дөңеске қарай екі кісі әңгімелесіп келе жатты. Бұлардың бірі жасы 30-дан әлде қашан асып кеткен, тікірейген қара мұртты, өткір қара көзді, сөйлескенде адамның жүзіне тіке қарап, ойындағысын мәймөңкелемей тура айтатын ауылдық кеңестің төрағасы Сырлыбаев Шегебай еді де, екіншісі ауылдық кеңестің хатшысы Қамбаров Алдаберген деген жас жігіт еді. «Я, сонымен не болды? Бардың ба? Сөйлестің бе?» деді иықты, мығым денелі Шегебай жанындағы шіңішкелеу, бойшаңдау келген Алдабергенге бұрыла қарап, тағатсыздана сұрақ қойып. «Сөйлестім», деді Алдаберген. «Бірақ түк бітіре алмай бос қайтқан сияқтымын». «Сияқтымын, пияқтымын деп бұлқылдатқанды қой», деді Шегебай. «Қызым беретін болды ма, жоқ па, соны айт». «Беремін деп те, бермеймін деп те айтпады. Қызым жас, бірер жылға дейін қоя тұрайық деп, байлауы жоқ құр сөзбен шығарып салды». Бұлар дөң басына шыққан соң, қырдан ескен салқын самалға арқаларын тоса, беттерін ауылға бере малдас құрып отырып, әңгімелерін ары қарай жалғай түсті. «Қап, болмаған екен», деді Шегебай ойланып. «Өзім де осылай болар деп күткен ем. Жарайды. Сен маған Кесікбайдың не деген басынан бастап түгел айтшы». Мен үйлеріне кіріп барғаннан ақ, Кесікбай молда тұнжырап, жылы қабақ көрсете қоймады. Өзім де әңгімені қалай бастауды білмей, біразға дейін қысылып қымтырылумен болдым. Дәті берік екен. Қабағының астымен ғана анда-санда қарап қойып, таспиғын тартып отыра берді. Әйелі жүн түтіп отыр. Екеуі де тымырайып тіл қатпайды. Рымбала үйінде жоқ екен. Мен бұған ренжірімді де, қуанарымды да білмедім. Егер Рымбала үйінде болғанда, әкесімен батылырақ сөйлесер медім, әлде керісінше болар мед? Оны қазір де айта алмайым. Әлден уақытта барып молда: «Я, бала, үндемес ойнауға келіп пең, шаруаңды айта отыр», деді. Содан соң тәуекел дедім де, «Рымбаланы айттыруға келдім», деп төтесінен қойып қалдым. «Мынау не дейді?» дегендей, кемпірі түтіп отырған жүнін қоя салып, ажырайып бетіме қарады. Молданың да таспиқ тартып отырған қолдары бір орында қозғалмастан қатып қалды. Мен үнсізбін. Молданың бетіне қарауға шынын айтқаны тәуекелім жетпеді. Ал ол керісінше тесірейіп, менен көзін алар емес. Үшеуміздің ішімізде алдымен тіл қатқан тағы да молда болды. «Өзіңе ме, әлде басқа біреуге айттыра келдің бе?» деп сұрады. «Өзіме», дедім. Тағы үнсізбіз. Молданың қолдары үйреншікті жұмысына кірісіп, таспиғын бұрынғыдан да жеделдетіп санай жөнелді. Содан соң қайта бөгелді. «Қыз айттырар жігіттің біраз дайындығы болатын еді. Менің шығарған заңым емес, ата-баба дәстүрі. Бұл жөнде не айтасың, бала?» деп сұрады. «Алғашқыда емес, ептеп өз-өзіме келейін дегендеймін. Молданың емеуріні апанық. Егер қазір мен емес, бақуатты басқа біреу қызын айттырып келген болса, екі ауыз сөзге келместен Рымбаланы малға сатып жібере салар еді-ау деп ойлап жыным келді. Молдеке, әкем жоқ, шешем ғана бар. Есігіміздің алдына қара-құра құтайған емес. Және осы күнгі тәртіп бойынша қалың мал дегенге тыйым салынғанын өзіңіз білесіз деп келе жатыр едім». «Я, білем», деп сөзімді бөліп кетті. Содан соң бетіме тіке қарап, «Рымбала әлі жас, тұрмысқа шығуға ерте. Бірер жылға дейін қызымды жылы орнынан қозғамайым, ешкімге бермейім», деді. «Біз Рымбала екеуміз сөйлесіп сіздердің алдарыңыздан өтейік деп келіскен едік. Сол үшін келдік», деп шынымды айттым. Манадан бері әңгімеге араласпағанымен, күйеуінің де, менің де бірде-бір сөзімді қағыс жібермей, кимешегінің бір құлағын ашып қойып тыңдап отырған кемпірі: «Не дейді көтек? Мен ол салдаққа келіскенді көрсетейін. Байсарап жүрсе шашын жұлайын», деп долданды. «Байқаңыз, шешей, қызыңыз комсомол мүшесі. Ал комсомолға қол көтерген адам айыпты болып, жазаға тартылатынын ұмытпаңыз», деп ескерттім. Әйелінде емес, молда әккі залым ғой. Алара бір қарап, кемпірінің үнін өшірді де: «Рымбала жас, оң-солын тани қоймаған бала. Адам балалықпен, жастықпен не демейді, тағы айтам. Тұрмысқа шығуды сөз етпек түгілі,
ойлану да оған ерте. Сондықтан бұл әңгімені әзірге қоя тұрайық деді. Қызыңыз сіздің айтқаныңыздай тым жас емес, балиғатқа толған. Тұрмысқа шығамын десе, зорлап ұстап тұра алмайсыз, өз еркі өзінде дедім. Байқайым, менің осы соңғы сөздерім молданы қатты абыржытып тастаған сықылды. Бірақ ішіңде ит өліп жатса да сыртқа ешқашан сыр білдірмейтін мәттақым ғой кемпіріне. «Әй, неғып отсың? Шай ғой», деді. Мен шайына рахмет айтып шығуға айналдым. «Ал, алда берген қарағым», деді молда алғаш рет өңін жылтып. «Жаңағы сөзім сөз. Қайталаудан әңгіменің мәнісі кетеді. 1-2 жылға дейін Рымбаланың тұрмысқа шығуына рұқсатым жоқ. Одан кейінгі жағдайды кезінде тағы көре жатармыз», деді. «Иә», деп Шегебай ойланып қалды. «Енді не істемексің?» «Білмеймін», деді Алдаберген. Молда әуелгіде маңына да жолатқысы келмеп еді, аяғында әйтеуір біраз икемге келіп жібігендей көрінді маған. Бірақ 1-2 жыл күту тым ұзақ. Меніңше, молда Рымбаланы саған 1-2 жылдан кейін де бермеуге тырысады, деді Шегебай. Ол әншейін қызымды тектен-текке алып қояды деп қорыққаннан айта салған сөзі болар. Сені құр сөзбен алдап, емексітіп қойып бір амалын қарастырмақ шығар. Алдабергеннің өзінің де көңілінде күдік мол еді. Мына сөздерден кейін ұнжырғасы түсіп, ауыр ойларға беріліп үндеместен отырып қалды. «Жарайды», деді Шегебай өзінің өжет мінезіне басып, әлдеқандай оқыс іске бел байлағандай. «Молдаға қызыңыздың өз еркі өзінде деп дұрыс айтқансың. Алдынан осы өткенің жетеді. Рымбала сөзінде тұрса болды. Ендігі қалған әңгімені маған қоя бер». «Рымбала сөзінде тұрады. Өзіме қалай сенсем, оған да солай сенем», деді Алдаберген. Көңілінде үміт оты қайта тұтанып, бозбалаға тән албырттықпен қызулана толқи сөйлеп. «Таяу күндерде колхозға кірмей отырғандардан салық жинауға шығатынымызды білесің ғой», деді Шегебай. «Молдамен ісім сонда түссін. Қызына қалың мал сұраған адам да, берген адам да сотталады деп біраз қысайын өзін. Егер айтқанға көнбей шалқақтай берсе, Рымбаланы милиция ертіп апарып алуға да болатынын ескертейін оған». Шегебайдың мына сөзі Алдабергеннің алып ұшқан жүрегін дүрсілдетіп, қатты соқтырып жібергендей болды. Соңғы 1-2 жыл ішінде ол Шегебайды туған ағасындай жақын тартып кеткен еді. Оны қатты сыйлайтын, сөздеріне қалтқысыз сенетін, одан жасыратын сыры да жоқты. Ол әсіресе кішкентай бала кезінен байдың есігіндегі жалшысы болып өскен Шегебайдың иығына ерте түскен ауыр салмақтан езіліп, мүжіліп кетпегеніне, жасқаншақтық дегенді білмейтін қайсарлығына қатты сүйсініп таң қалатын. Басынан өткерген азап қорлықтары әлде оны от пен суға салған сайын шыныға түсетін болады да етіп шыңдады ма екен деп ойланатын. Әйтеуір, қалай болғанда да жігерлі, өжет Шегебайды өзіне әрдайым асқар таудай сүйеніш көріп, өнеге тұтушы еді. Ал Шегебай өзінің бай есігіндегі малайлықтан, жалшылықтан құтылып, еңсесін жазғаны, сөзімен жұрт санасатын адам ретінде қатарға қосылғаны кеңес өкіметінің арқасында ғана болып отырған іс деп есептейтін. Әйтпесе, революция жеңгенге дейінгі кез болса, ол сияқты ең аяғы мінерге аты да жоқ, жыртық тонды жаман кедейге кердеңдеген кесір байлар есе теңдік берер ме еді? Осыны жақсы ұғынған ол, өзінің сауатсыздығына қарамастан, газет-журналдарда жазылған жайларды өзгелерге оқытып тыңдап, партияның, кеңес өкіметінің саясатын түсінуге барынша ден қоятын. Әртүрлі науқандық жұмыстарға байланысты ел аралап шыққан өкілдердің қасынан табылып, олардың сөзін тыңдауға, түсінбеген жайларын тәптіштеп сұрап алуға құштар еді. Еңбекшілердің көсемі ұлы Ленин дүниеден қайтқанша туған әкесі өлгендей ботадай боздап жылаған болатын. Партия қатарына өтуге де сол бір азалы күндерде арыз берді. Бай молдалардың өлген көменесті жер алмай көрінен шығарып тастапты. Содан кейін көрішіне долана қазық қағып, соған байлап қайтадан көмген екен. Бірнеше түн қатарынан жанын қинамауды өтініп, жалбарынған, шыңғырған даусын жұрт естіпті деген сияқты өсекке қарамастан партия қатарына өткен еді. Осыдан 1 жыл бұрын ауылдық кеңестің төрағасы болып сайланғаннан кейін сауатты кедей баласы, комсомол мүшесі Қамбаров Алдабергенді өзіне хатшы етіп алып, жұмысқа қызу кірісіп кеткенді.
Осы елдегі шынжыр балақ шұбар төс, атышулы ірі байларды кәмпескелеуге, кедейлерді колхозға біріктіруге аян бастан ат салысты. Әртүрлі науқандар кезінде ауқаттылар мен атқамінерлерге солардың сөзін сөйлеп, сойылын соғатындарға тізесін үнемі қаттырақ батыратын. Сондықтан бұл елде оған іштей кектеніп, өшігіп жүргендер де жоқ емес еді. Алайда Шегебай ондайлардың кіжінгеніне еш уақытта мән беріп, айылын жиған емес. Шынтуайтқа келгенде Шегебай ызақор да кекшіл де адам емес еді. Ол тек қана әділет болса дейтін. Бай мырзалардың кедейлердің еңбегін қанап, баюын әділетсіздіктің ең үлкені деп білетін. Ауылдағы жас қыздардың қалың малға сатылып, сүймеген адамына зорлықпен берілуіне де жан тәнімен қарсы еді. Қысқасы, кеңес үкіметінің жүргізіп отырған саясаты оның осындай ең ізгі арман тілектеріне әрдайым мейлінше сай келіп үйлесіп жатады. Ал, жарайт, үйге қайтайық, демалайық деп Шегебай алдымен орнынан тұрды. Уайымдама, бір амалын табармыз. Одан да тойға әзірлене бер, деп күлімдеп, Алдабергеннің көңілін демдеп, арқасынан өзімсіне қағып қойды. Алдаберген шығып кетісімен-ақ, молданың жүзіндегі жалған күлкісі лезде жоғалып, ұстап отырған тасбиғын жанына тастай салып, шарасы таусылып шаршағандай, қажығандай кейіппен жүк үстіндегі жастықты жұлып алып, басына жастанып жата кеткен. Кемпірі, бұл байғұсқа не болды дегендей, оған таңырқай көз тастап қойып, жүнін тұтып отыра берді. Молда өзінің ішкі ойларымен алысып, арпалысып жатыр. Алдабергеннің жаңағы айтқан сөздері жанын жегідей жеп жатыр. Әсіресе, Рымбала екеуміз алдарыңыздан өтейік деп келіскен едік. Қызыңыз жас емес, тұрмысқа шығамын десе, зорлап ұстап отыра алмайсыз деген сөздері құлағынан ызыңдап кетер емес. Расында да, егер Рымбала Алдабергенге тұрмысқа шығамын десе, бөгет бола алмасын молданың іші жақсы сезеді. Онда Рымбаланы қалың мал алып тұрмысқа берсем деген арманының бір жола өшкені де. Молда бұрын соңды қыздарын жақсы жерге ұзатқан талай кісіні білетін еді. Соңғы уақыттарда әке-шешесінің тілін алмай, өздері ұнатқан жігітке тұрмысқа шығып кетіп жатқан өнегесіз қыздармен, әуел баста мал беріп зорлап алған деп арыз жазып, күйеулерінен ажырасып жатқан бейбақ әйелдерді де көзі көрді. Бірақ өзгелердің басына туған ондай күн өз басыма келер деп әсте ойламаған. Рас, қазір баяғыдай барша жұртқа паш ете, ешкімнен именіп жасырмай-ақ, ырғалтып-жырғалтып қалың мал алатын, сән салтанатпен қыз ұзататын заман жоқ. Әйтсе де, осы елде кәмпескеге іліне қоймаған, орташа саналатын өз дәулеті өзіне жетіп артылатын ауқаттылар да жоқ емес. Ең болмаса, сондайлардың ішінен қолайлы біреуі кезіксе, жең ұшынан жалғасып та іс бітіруге болады ғой. Молда осыдан үміткер еді. Молданың қызын Алдабергенге бергісі келмей шоршып түсуінің екінші себебі, діннен безген коммунист Шегебайға ілесіп алып, құдайы жоқ деп жар салып, ауыл жастарын дүрліктіріп, бүлдіріп жүрген осы жігітті бұрыннан да суқанының сүймейтіндігінде жатқан еді. Соңғы уақыттарда қызының комсомолдарға тым үйірсек болып кеткенін жақтырмайтын. Ал бір күні қызынан комсомолға өтіп келдім деген сөзді естігенде тас-талқан болып ашуланып бурадай бұрқылдағанды. Жалғыз қызыңа ие бола алмадың деп әйелін көк-ала қойдай етіп сабап алған. Бұрын ешқашан ұрмаған қызына да қол қаттырақ тиіп кеткенді. Бірақ қанша қасарысып бақса да, өмірдегі көп өзгерістерге қарсы тұрудың мүмкін болмай бара жатқанын іші сезетін. Алласына жатпай тұрмай арыз айтып, тағдырдың салған осындай тауқыметіне наразылық білдіріп, қатты назаланатын. Қолынан келсе, дүниенің тегершігін теріс айналдырып, баяғыдағы жұрттың бәрі молдеке деп қол қусырып қарсы алатын, шариғат айтқызып бас шұлғып, ұйып тыңдайтын, той-томалақ, бала сүндеттеу, өлім шығару сияқты оқиғалардың бірде-бірінен қағыс қалдырмай, өздері іздеп келіп, қолқалап алып кететін, садақа, табыс, өз-өзінен құйылып жататын бақытты күндерін кері қайтарып алар еді. Бірақ ол осы күні арман ғана. Заман азған, ел бұзылған, жастар тіпті бетімен кеткен. Дін мен молданы мазақтап, ойын қояды. Табыс мүлде азайып барады.
Бүйте берсе, молданы жұрт сыйламақ түгілі, адам деп көзге ілуден де қалатын шығар тегінде. Осының бәрін ойлаған кезде, молданың іші қазандай қайнап, өз-өзінен аласұрып, үй ішіне сыймай кететін. Қаны тасып, шекесі шағып, басы ауырып жатып қалатын. Шіркін-ай деп армандайтын сондай сәттерде. Құдай тағаланың құдіреті шексіз, кешірімі де молақ қой. Әйтпеген күнде осы елді ала-тайдай бүлдіріп, бұзып болған көмене Шегебай мен комсомол Алдабергеннің жер басып жүретін орындары жоқ қой. Құдай тағала соларға зауал неге жібермейді екен? Іштей осылай ойлайтын молда іс жүзінде Шегебайдан жасқанып ығып жүретін. Ал Алдабергенді Шегебайдың аузына қарап сөз айтып істейтін, соның барып кел шауып келіндегі бала санайтын. Әйтсе де екеуін бір-бірінен бөліп жармайтын. Сол Алдаберген бағана үйіне кіріп келгенде кірпідей жиырылып қарсы алған молда оның өз қызын айттыра келгенін білген соң іштей тіксініп, қатты сескеніп қалған еді. Сол сәттен бастап көңілінде Рымбаланы бұған бермеуге тиіспін деген ой ғана аласұрған. Дегенмен қыз айттырып келіп отырған жігіт қой. Дайындығы бар ма екен, түпкі ниеті қандай екен біржолата білейін деген әуестікке жеңдіріп, әрі қалың мал жөнінде сөз қозғасам беті қайтып, аптығы басылар дегенде үміті болып, емеурін білдіріп, сұрақ қойып қалған да оған өзі өкінген еді. Саудаласатын адамыңды тапқан екенсің, жалаң аяқ комсомолдан қусаң, құмалақ түсуші ме еді? Рымбала екеуміз келістік дейді. Қалың мал төлеуге заң жоқ дейді. Естімегің сол шығар, деп өзін өзі іштей сөгіп қышыртқан. Сондықтан да ізінше қызым әлі жас, ешкімге бермеймін деп қашырта сөйлеп, құтылып кетуге тырысқан еді. Мен ол салдақыға келіскенді көрсетейін деп кемпірі долданғанда, комсомолға қол көтерген адам жазалы болады деген Алдабергеннің сөзі молданың ішін қылп еткізген. Қызым әнеугіні комсомолға өттің деп ұрғанымды айтып қоймадым екен деп те ойлаған. Алдаберген шығып кеткеннен кейін де күйзеліс күдіктен арыла алмай, дөңбек шумен әлі жатыр. Мұның қазіргі қаупінің үлкені Шегебайда. Алдаберген айтса болды, ал оның айтатынына күмән жоқ әрине. Шегебай мұның қызын осы күнгі заңға сүйеніп тізеге салып, зорлап отырып оған алып беретіні сөзсіз сияқты. Осылайша не істерін білмей дал болған, қиналған молданың ішінде қас құрылып жатқандай, көңілі әлем-жәлем мазасыз еді. Кейде осындай сәттерде ілік іздеп, кемпірін сабап ашуын басатыны болатын, бірақ қазір оның септігі тимесін сезді. Япырай деп ойлады ол іштей қапаланып. Тығырықтан шығар жолдың шынымен-ақ қалмағаны ма? Не істеген жөн? Адамның басына іс түскенде шамасы өзімен пікірлес, тілектес сөзімен, немесе ісімен демеу болатын әлдекімдерді іздеуі заңды шығар. Молда да қазір осы елдегі Шегебай мен Алдабергенді, атарға оқтары жоқ болып жүрген наразы адамдарды біртіндеп есіне ала бастады. Солардың ішінен өзінің халін түсінетін, өзіне мұңдас біреулерді іздейтін сияқты. Ондай адамдарды тапты да. Олар осы елдегі орташа дәулетті кісілер қатарына жататын, соған қарамастан ұрлық та жасайтын, қатыгездіктерімен, қараулықтарымен атағы шыққан ағайынды Қошқарбай мен Текебай еді. Кешегі аумалы төкпелі заманда екеуі үйлеріне қонған ұлты бөлек бір бай саудагерді өлтіріп, аты мен ақшасын алған деген ем-семіз қауесет бар болатын ел ішінде. Сол екеуі Шегебайға тісін қайрап өштесіп жүр деп еститін. Оған себеп Шегебайдың тікелей араласуымен Қошқарбайдың көрші ауданнан жоқ іздеп келген бір кедейге жылқысын амалсыз қайтарып беруі, ұрлық жасады деген айып тағылып түрмеге отырып шығуы еді. Молданың бүгін сол ауылға барып қонуға, Қошқарбай мен Текебаймен алаңсыз әңгімелесіп, Шегебай мен комсомолдарды жамандап, ең болмаса іштегі шерді тарқатуға аңсары ауды. Жүрегінің басына шемен болып тұрып қалған уайым қайғысының емі табылмаса да, азын-аулақ жеңілдеуі мүмкін. Осындай ниетпен орнынан тұрды. Кемпіріне ертең қайтып келетінін айтып атқа мініп жүріп кетті. Ағайынды Қошқарбай мен Текебай Балықтыкөл жағасында өзге жұрттан бөлініп, оңашалау, оқшаулау отыратын әдет еді. Қошқарбай түрмеге қамалып қайтып келгелі бұлардың үйіне
бірен-саран туыстар ғана атысын салған. Жақындасақ бәлесі жұғар дегендей өзге ешкім баспай қойғанды. Бұл ауылға қонақ келмегелі де біраз уақыт өткен екен. Енді міне, анау-мынау жай жүргінші жолаушылардың бірі емес. Осы өңірге аты мәлім Кесікбай молда өз үйінің алдына келіп, атынан түсіп жатқанын көргенде, Қошқарбай мұны іштей жақсы ырымға жорып қуанып қалды. Өзінің аюдай қорбаңдаған зор денесімен балпаңдай басып келіп, «Ассалаумағалейкум» деп сәлем берді. «Әлейкумассалам. Аман есен қайттың ба? Оралдың ба азаматым?» деп молда да оның сәлемін ықыластана алған еді. Сұсты қабақты, суық жүзді Қошқарбай молданың атын мамық ағашқа өзі байлады. Сонан соң қонағына құрмет көрсетіп, үйге қарай бастап жүрді. Әйелі шапшаң қимылдап, төр алдына көрпе төсеп үлгерген еді. «Келін қарағым, амансың ба? Жолдасың жолдан келіп, көз айым болдың ба?» деп молда қайыстай қатқан арық қара келіншекпен жылы сәлемдесіп төрге өтті. Сол сәтінде-ақ дастархан жайылып қымыз келді. Әні-міні дегенше көрші таудан Текебай да жеткен еді. Ол ағасында етжеңді емес, ірі емес, ашаңдау келген, безгектен тұрған адамдай-ақ үнемі қаны қашып, сұрланып жүретін жігіт еді. Ағайынды екеуі молдаға айрықша пейіл білдіріп, өрістен соятын мал алдырып, жік-жапар болып күтісті. Молданың да Қошқарбай мен Текебайға деген ықыласында қапы жоқ бүгін. Екеуінің бұрынырақта дүниеден көшкен әкелеріне бағыштап, бабына келтіре Құран оқыды. Тәтті тілімен, майда сөзімен аузына қаратып баурап алды. Бұрынғы соңғы жайлардан әңгіме қозғап, олардың әкелерінің ғана емес, арғы ата-бабаларының өзі білетін ерлік істерін, мәрттігі мен өжеттілігін, әсіресе ешкімге кеудесін бастырмай өткен намысшылдығын жеріне жеткізе дәріптеп айтып отырды. Содан соң әңгіме төркінін бірте-бірте бүгінге аударып, заманның бұзылғанын, адамдардың азғанын, жастардың тіпті бетімен кеткенін, жарлы Жақыбай, құл-құтандарды айтпағанда, әйелдерге дейін еліріп, құтырып жүргенін, жұртшылық ежелгі дәстүрлер мен мұсылманшылықта дінді сыйлаудан қалып бара жатқанын сөз етті. Соның бәріне кінәлі өмір бойы ішер ас пен киер киімге жармай, қадір қасиет дарымай келіп, енді бүгін жаңа үкіметке арқа сүйеп, шікірейіп атқа мініп адам бола қалған ел жұртты ірітіп бүлдіріп жүрген Шегебай мен Алдаберген сияқты белсенділер дегенге әкеліп тіреді сөзінің төркінін. Шегебайдың аты аталғанда Қошқарбайдың жүзі түнеріп, Текебай қанын ішіне тартып сұрлана қалған. Молда бұны бірден аңғарып, әңгімесін одан әрі тірілтіп жалғай түсті. «Бүгін тосын жағдай болды» деді ол. «Мана таңертең бұрын ешқашан бас сұқпайтын Алдаберген албастыдай болып біздің үйге жетіп келіпті. Сәлемін ернімнің ұшымен ғана қабылдап қабақ ашпай отыра бердім. Сөйтсем, дінсіз кәпір ит менің қызымды сұрап келіпті. Әдетте, мұндай жағдайда кісі салатын ғұрып бар емес пе? Қызыңызды ол жігіт өзі айттыра келіп пе?» деп сұрады Текебай. «Жөн жұралғы, ата-баба дәстүрі дегенді білмейтін мақұлық қой» деді молда. «Қызыңызды маған бересіз, қалың мал сұрамайсыз, бой жеткен баланы үйде ұстап отыруға қақыңыз жоқ» деп дікеңдейді. «Апырмай, әбден басқа шыққан екен де» деді Қошқарбай қозғалақтап қойып. «Өзімізде де шынымды айтқанда берсе қолдан, бермесе жолдан дейтін жайлар болатын кейде. Ал мына комсомол қаршадай басымен бәрімізден асып түсіпті» деп мысқылдай езу тартты. «Ол итті төріңізге шәнейіп отырғызып қойғаныңызша үйден қуып шықпадыңыз ба?» деді Текебай. «Қарағым-ай, қазір бізде ондай күй бар ма?» деді молда күйзеліп. «Олар мықты. Біз әлсіз болып тұрған заман ғой. Мен емес, арыстай азамат мына сендерге Шегебайдың істеп отырған ісі анау». Молда өзінің бұл сөздерінің ағайынды екі жігітке шаншудай қадалып, намыстарына тиетінін біле тұра әдейі шаптап айтқан еді. «Молдеке, жарамыздың аузын қаси бермеңіз» деп Қошқарбай көзінде суық жарқыл ойнап гүжете қалды. «Шегебайдың бір өзі емес, жанына ерген күшігі Алдабергенмен қоса мойындарын жұлып алуға болар еді. Тек қана бұлар да мұсылман баласы ғой. Алла тағала алдында күнәһар болармыз деп өзімізді өзіміз тежеп жүрміз. Әйтпесе» деп қалш-қалш етіп ашуға булығып отырып қалды.
Молда оның әлем тапырық болып өзгеріп кеткен жүзіне қарап, жаңағы сөздерді бар ділімен, шынымен айтқанын аңғарғанда, жылы үйде отырып-ақ суық аяздың демін сезгендей болып қалтыранды. Иә, бұл екеуі адам қанын жүктеуден тайынбас деген ойдың келуі мұң екен. Өзінің осыдан бұрынғы алласына талай рет Шегебай мен Алдабергеннің жер басып жүретін орындары жоқ-ақ қой деп шағымданғаны есіне түсіп, санасында тосын болжам жарқ ете қалды. Иә, дәл солай. Алла тағала мұның арызын естіді ме, әлде өзі-ақ солай ұйғарып шешті ме? Әйтеуір қайткен күнде де діннен безген қос имансызды өз әміріндегі екі пендесі Қошқарбай мен Текебайдың қолымен жазалауды ойлаған сияқты ма қалай? Құдайсыз қурай сынбайды дегендей-ақ, бүгін мұны өз-өзіне тыныштықтан айырып, байыз тапқызып үйде отырғызбай, осылай қарай бастаған күште Алланың әмірі екеніне енді ешқандай күмәні қалмағандай. Алдында отырған қос арыс Қошқарбай мен Текебайға бойға сыймайтындай ашу айбатын дарытып, қайрауы жеткен қылыштай қылшылдатып қойғанда, сөз жоқ, құдіреті күшті Құдайдың ісі. Қажет десеңіз, мұның басына дәл қазір айдай анық осы ойды жарқ еткізіп ұялатқанда Алла тағаланың өзі екеніне күмән жоқ. Ендеше, мұның міндеті Алланың әмірін жүзеге асыруға қызмет ету. Осындай ойлармен жігерленіп тебіренген молда, өзін қазір бейне бір көктегі Құдай тағаланың жердегі өкіліндей, елшісіндей сезініп, аса бақытты күй кешті. Аппақ сақалын еті қашқан саусақтарымен салалап, екі иығын қомдап қойып, екі жігіттің бетіне кезек-кезек көз тастай отырып, қасиетті кітап Құранда мұсылман баласы өзінің күнделікті іс-әрекеті, тұрмыс тіршілігінде басшылыққа алатын талай ғажап қағидалар жазылған ғой деп шабыттана сөз бастап, біраз әңгіме шерте келе, Құранның 9 сүресінде «Я юхал нәби, хоразел мұхмина, ғалел хател» деген аят бар. Оның мағынасы Құдай Мұхаммед пайғамбарға кәпірді аямай қырт еді дегенге саят. Яғни, кімде-кім діннен безген, дінді аяққа таптағысы келетін кәпірлерді өлтірсе, ол ешқандай күнә болып саналмайды. Қайта, ондай адам мұсылманшылдық жолына лайықты іс істеген үшін о дүниеде сауапқа батады деп тоқтады. Осы айтқаным ағайынды екі жігіттің санасына әбден сіңсін дегендей сәл үндемей отырды да, Шегебай мен Алдаберген жөніндегі манағы үзіліп қалған әңгімесін қайта жалғап сабақтай түсті. Екеуін тілі жеткенше, құмары қанғанша жамандап бақты. Жерден алып жерге салды. Бұлар ма? Бұлар кәпірлерден де асып кеткен кесапаттар. Игі жақсылардың ізіне шырақ алып түсіп жүрген итаршылар деді. Қошқарбай мен Текебайдың оларға деген өшпенділік отына май құйып маздата түсті. Менің тағы бір білетінім, таяу күндерде Шегебай мен Алдаберген колхозға кірмей отырған жұрттың малының есебін алуға төлемеген алымдарын толық өндіруге шықпақшы екен деді молда. Апырай, солардан-ақ тыныштық болмады. Өзгелердің малында не жұмыстары бар екен осы, деді Текебай сұрланып. Әсіресе сен екеуіңе бұрынғысының үстіне салықты басы салмасақ па деп кіжінгенін естігендер бар көрінеді. Онымен де қоймаймыз. Екеуін орташа емес бай деп көрсетіп, мал мүлкін кәмпескелетеміз. Өздерін ит жеккенге айдатып, қаңғыртып жібереміз. Көздерін құртпай тынбаймыз десетін көрінеді. Кімнің көзін кім құртқанын көрерміз әлі, деді Қошқарбай қайтадан ашуға мініп, тістерін шақыр-шұқыр еткізіп қайрап, көзінде манағы молданы сескендірген сұрапыл суық от қайта тұтанып. Осы уақытқа дейін оларды мұсылман баласы деп аядық. Өлтірсек, күнәһар болармыз деп қолымыз бармай келді. Бүгінгі әңгімеңіз жақсы болды. Көп нәрсеге көзімізді аштыңыз. Егер Құранда бұлар сияқты дінсіз мақұлықтардың көзін жою сауап десе, бізге керегінің өзі сол ғана. Пай, арсымай, атаға тартқан азаматымай, деді молда, көңілі босап, көзі жасаурап, Қошқарбайға қатты сүйсініп риза болғанын білдіріп, бәсе деймін ау бәсе, қалай шыдап жүр екен де ойлап едім ау өзімде. Атаға тартқан ұл екеніңді білушем. Әншейін іштен тынып, амалсыздан ғана жүр екенсің ау сабазым. Мына бүгінгі кер баққан тірлікте мән, тұрмыста береке қалмай бара жатқан кесір заманда, өмірден түңілгендей болған сәттерде, өздеріңдей асыл азаматтарды көргенде ғана бір жасап қалам.
Бүгін сендермен кездесіп, ақтарыла сыр ашысып сөйлескеніме қуаныштымын. Шынымды айтсам, мана күндіз әлдеқандай белгісіз күш, тылсым сезім үйді тыныш тапқызып отырғызбап еді. Тұр мен жүрдің астына алып осылай қарай жетектегендей болған еді. Енді қазір соның өзін жақсы нышанға, Алланың әміріне жорып отырмын. Бәрі Алланың ісі, Алланың мархабаты. Өзіне адал пендесін Алла ешқашан адастырмақ емес, назарынан тыс қалдырмақ емес. Бүгін менің һәм сендердің де ауыздарыңа манадан бергі сөздерді салып отырған Алла тағаланың өзі екендігіне менің ешқандай күмәнім жоқ. Сондықтан қазір сендерге ойға алған мақсаттарыңды орындап шығуға Алланың өзі жар болсын. Ата-бабаның аруағы қолдасын. Әулие әмбиелер, періштелер демеп жебесін тегім келеді. Ақ батамды бергім келеді деп, молда қолын жайып, ернін жыбырлатып, әлденелерді күбірлеп айтып, біраз отырды да, Аллау әкбар деп бетін сипады. Молданың шабыттан айтқан сөздері, өздерін мақтап марапаттағаны, қату сөзбен қарғыстан басқаны көп естіп дағдыланбаған екі жігітті қатты толқытып жіберді. Жарықтық, қасиетті адам деп естушек рас екен-ау деп ойлады Қошқарбай, оған риза болды. Молдекеңнің өзі қолдап ақ батасын беріп отырса, тартынатын не қалды енді деп ойлады Текебай қанын ішіне тарта түсіп. Батыр адам аңғал келеді дейтін еді. Екеуіңнің қандай істен де қайтпайтын ер екендеріңе, батылдықтарыңа шүбәм жоқ деді молда әңгімесін одан әрі сабақтай түсіп. Бірақ қазір қайыспай қарсы тұрар ашық ерліктің заманы өткен. Оның үстіне Шегебай той-томалақта күреске түсіп жүрген, бірер адамға дес бермейтін әлді жігіт. Қапысын тауып іс қылмасаңдар, жеме-жемге келгенде алдырмай кетуі әбден мүмкін деді молда ескертіп. Әйткенмен жақсылап ойланса, амалын табуға болатын сияқты деп тағы бірдеме айтуға оқтала беріп, есік жақтан әлдекімнің аяғының тықырын естіп, сақтық жасап тына қалды. Үйге сәл имене басып, ибат сақтап, Қошқарбайдың әйелі кірді. Тамақтайын, түсірейік деп едік деді ол. Молдеке, рұқсат етсеңіз. Жарайды, тамақты суытпайық әкеле берсін, деп молда рұқсат берді. Ал онда сыртқа шығайық, дәрет алып қол жуып келейік деп орнынан тұруға ыңғайланғанда, ағайынды екі жігіт лып етіп, одан бұрын ұшып тұрып, молданы қос қолтығынан сүйемелдеп демей берді. Олар далаға шығып, қайтып келіп төр алдына жайылған дастарханды жағалай, көрпе үстіне қайтадан жайғасып отырған соң, буы мен иісі бұрқыраған төре табақ етті көтеріп, Қошқарбайдың қойшысы Рахымбай кірді. Жаңа сойылған жас қойдың майлы етінің үстіндегі сап-сары, жеңді білектей сұр қазы көздің жауын ерекше алады. Үстеріне бөтен ешкімді кіргізбей, үшеуі ғана оңаша отырып жеген қонақасы үстінде одан кейінде сөз еткендері Шегебай мен Алдабергенді қапысын тауып қақпанға қалай түсірудің жайы болды. Дәл осылай істесек, екеуінің қайда жоғалып кеткенін ешкім білмейді, біздерге кінә қоюға дәлелдері болмайды деген байламға келген еді. Кесікбай молда үнемі қожынына салып өзімен бірге тастамай алып жүретін қасиетті кітап Құранды үшеуі кезек-кезек кеуделеріне басып, өздері құрған қанды жоспарларын қайткен күнде де іске асыруға серт берісті. Шегебай мен Алдаберген балықты көл жағасында оңаша отырған Қошқарбай мен Текебайдың ауылына кіші бесін кезінде келіп аттан түскен. Ағайынды екі жігіт өздерін арада ешқандай ренішті оқиға болмағандай-ақ қабақ шытпай қарсы алғанына олар қайран қалысты. Үйге кіріп отырған соң Қошқарбай әйеліне айтып қымыз әкелдірді. Қаншырдай қатқан арық қара келіншек келген қонақтарды иттің етінен жек көре тұра күйеуінің бүгін аяғыңның ұшымен жүріп қызмет қыласың деген тапсырмасын орындауға еріксіз мәжбүр болғанды. Бабына келіп, балбырап тұрған күздің салқын сары қымызы таңдай үйірер татымды екен. Шегебай мен Алдаберген әуелгіде бір-бір кесені дем алмастан бастарына бір-ақ көтерісіп, содан соң ғана дәмін ала асықпай ішуге көшкен еді. Жеңгеміздің қымызы дәмді екен деді Алдаберген кесесін қайта ұсынып жатып. Шынын айтқанда, бүгін бұл ауылда аузымыз аққа тиер деп ойламаушы едік, деді Шегебай күлімдеп.
Менің үйімде отырып, мені шымшылап кетуін көрдің бе? Тұра тұр бәлем. Алла сәтін салар болса, барлығының есесін артығымен қайтарармын әлі деп ойлады Қошқарбай зығырданы қайнап. Бірақ молданың қайткен күнде де екеуін үйге қондыруға тырыс деген сөзін жадынан шығармаған ол ашу ызасын ішке бүкті. Бекер олай ойлағансың деп зорлана жымиды. Бұл үйден сусын қана ішпек түгілі қонағасы жейтін де уақыттарың болған. Апырай, мен сені танымай қалып отырмын, деді Шегебай таңданғанын жасырмай. Мүмкін сен біздердің қандай шаруамен жүргенімізді білмейтін шығарсың. Айтып отырғандарың алым салықтың жайы болса, оны түгел төлеуге әзірміз, деді Қошқарбай жайбарақат. Қызық екен, түрме өзіңді мүлде өзгертіп түзетіп жіберген бе қалай? Деп Шегебай күлімдеп ашылау әзіл тастады. Атаңның басы, деп ойлады Қошқарбай іштей зығырданы қайнап. Тілінің ұшына келіп қалған сол сөзді дауыстап айта жаздап барып, өзін-өзі әрең тежеді. Түрме мені түзетті ме жоқ па, ол арасын білмеймін. Бірақ қапас тас үйде қандалаға таланып қамалып жатқанда адамның басына неше түрлі кермек ойлардың келетіні рас, деді түнеріп. Текебай, Шегебайдың жаңағы қиқар әзіліне ағасы шала бүлініп, ашуланып жауап қайтарса, араздық қайта тұтанып, әңгіме ушығып кетер де, ойға алған жоспарымыз іске аспай қалар деп қауіптенген. Сондықтан қазір ол сөз төркінін тезірек өзге арнаға бұруға тырысып, Алдаберген, сені жұрт Кесікбай молданың қызын алатын болыпты деп жүр ғой, той қашан деп сұрады. Жас жігіттің өңіне лып етіп, қызғылт бояу тепкендей болды. Молданың қызын айттырғаным рас, бірақ ол кісі берем деген жоқ, деп жауап қайтарды ол шынын айтып. Қай әке қызын бір дегеннен беремін деуші еді? Молда өткенде біздің үйге соққан болатын. Сөз әлбеті теріс емес сияқты көрінген. Жігіттің өз басын кемісті алмайым. Балалар өзара келісіп қосыламыз десе, қарсы тұратын заман ба деп отырды. Мына сөзді естігенде Шегебай мен Алдаберген еріксіз бір-біріне қараған еді. Осыдан бірер күн бұрын ғана Алдаберген Кесікбай молданың үйіне өзі барып, қызына құда түсіп, ризашылығын ала алмай қайтқалы көңілі басыңқы күпті болатын. Оның ендігі бар үміті Шегебайдың сол күнгі кеште өзінің көңілін демдеп айтқан Рымбала уәдесінде тұрса болды, қалған маған қоя бер деген сөзінде еді. Бағана түс ауа Шегебай екеуі ауылдан шығып, осылай қарай бет түзеп келе жатқандарында да жол бойы Алдаберген Рымбала туралы ойланумен болған. Соңғы кезде шешесі қызының әрбір адымын аңдып, қия бастырмайды, үйінен бір адым сыртқа шығармайды. Алдабергенге ілесіп қашып кетеді деп ойлай ма, кім білсін. Олай күдіктенуіне негізде жоқ емес әрине. Алдабергеннің басына Рымбаланы алып қашып, нағашыларымның ауылына апарсам қайтеді деген ой келген. Бірақ өзінің ауылдық кеңестің хатшысы екенін, заңға қайшы келетін іс істемеуге тиістігін ойлап, ол ниетінен бас тартқан. Шегебайдың сол кештегі уайымдама, бір амалын табармыз. Одан да тойға әзірлене бер деген сөзін өне бойы есте ұстап, көңіліне жұбаныш медеу тұтқан. Сол күн тезірек туса екен деп тағатсызданумен жүреді. Енді қазір күтпеген жерден молда қызын беруге қарсы емес сияқты деген хабарды естігенде жүрегі қуаныштан алып ұшты. Текебайдың әлгі сөзі Шегебай үшін де мүлде тосын жаңалық еді. Әр нәрсені әріден болжайтын әккі молда қызын үйінде бәрібір зорлап ұстап отыра алмасын түсінді ме екен әлде деп ойлады ол. Жолдарың түсіп келіп қалыпсыңдар, бүгін қонақ болдыңдар. Шаруаларыңды ертең таңертең түгел тұндырамыз, деді. Ашуын ауыздықтап, бойын қайтадан билеп алған Қошқарбай өтірік жалпақтап. Бұл ұсынысына Шегебай мен Алдаберген не деп жауап қайырарын білмей, әрі-сәрі екі ойлы болып бөгеліп қалғанын аңғарған ол інісіне, сен Молдекеңе барып қайтшы деп жеделдетіп тапсырма берді. Ол кісі де үйден дәм татып, құдаларымен бірге болып әңгімелесіп отырсын бүгін. Қошқарбайдың әдеттегісіне ұқсамайтын мінез құлқы Шегебайды едәуір ойландырып тастап еді. Бұл ит неге соншалықты жалпақтап кетті? Қонақ етіп сыйласа бұрын көзі көрмей келді ме? Кездесіп қалған жерінде тікенегін сыртқа беріп, кірпіде жиырып тұрмаушы ме еді? Оның үстіне түнеу күні жылқы ұрлағанын мойнына қойып, сотқа қағаз түсіріп түрмеге өз қолымен айдатқаны бар. Жоқ, әлде мұның өзгеріп тәубеге келуіне түрменің әсері дейді ме екен? Аюға намаз үйреткен таяқ дегендей,
Біраз қиындық қорлық көрген соң бұрынғы ұрлық қарлығы мен содыр сотқарлығын біржолата қояйын деп ойлады ма? Қаншама қасарысып, қарсып бақса да, жаңа заман Қошқарбай мен Текебай тұрмақ. Бұлардан әлде қайда сорлардың өздерінде теріді иелеп, тезге салып жатқан жоқ па? Ата-бабасынан бері қарай бақ дәулеті арылмай келген өзге жұртты адам деп көзге ілмейтін, кеудесіне нам піскен талай шонжарлар кәмпескеленіп құрып кетті. Әлде сондайларды көрген соң бұл екеуіне де ой түсейін деген бе? Рас, бұлардың кәмпескеге ілінерліктей оншалықты көп малдары жоқ. Екеу ара бір отар қой мен бірер үйір жылқылары ғана бар. Сонда да көңілдеріне күдік алып, бір бәлеге ұшыратып жіберер деп бұдан сескене ме? Жалпақтап жатқандары сондай бір нәрсенің ықпалы ма? Қалай болған күнде де бүгін өздері иеліп қонақ болыңдар деп қолқалап отырғандарында кеуделерінен итерудің қажеті жоқ сияқты. Оның үстіне молда да келіп, мәжілістес болып бірге отырса теріс болмас. Ондай жағдайда Алдаберген мен Рымбаланың жайын сөйлесіп, екеуінің тойын тезірек өткізу мәселесін біржолата шешудің сәті түсер мүмкін. Осындай ойлардың жетегіне еріп, сәл үндемей отырып қалған Шегебай екі жігіттің жүзіне сынағандай тесіле тіктеп қарады. Жарайды, бүгін ықыластарың түсіп тұр екен, дәмнен аттап кетпейік. Молданы шақырам десеңдер қарсылығым жоқ деп жымайды. Бірақ естеріңде болсын, ертең таңертең іске кірісеміз. Салықты осы жолы түк қалдырмай түгел аламыз. Ал қазір, қане, анау керегеде ілулі тұрған домыраны әперші маған. Бұл шіркінді қолға ұстамағалы да біраз уақыт өткен екен деп Текебайға иек қақты. Шегебайдың көңілдене айтқан осы сөздерін естігенде Алдабергеннің жүрегі алып ұшып, дүрсіліп кеткендей болды қайтадан. Молда келсе, Шегекең онымен сөйлессе, бүгін не дер екен, келісімін бере ме жоқ па деген ой көңілінде аласұрған. Одан басқаны ойлауға оның зауқы соқпаған, мұршасы да келмеген еді. Бүгінгі кештің қалған бөлігі Алдаберген үшін ғажайып түс көргендей болып өткенді. Көз алдында үзік-үзік суреттер, молданың келуі, шай ішілуі, қуырдақ желінуі, дастархан басындағы әңгіме үстінде Рымбала екеуінің тойын өткізу мәселесі бірден шешілгені. Шегебай бұған күлімсіреп көз тастап қойып, домбыраны шабыттана шерткені. Содан кейінгі кезектің өзіне келгені. Ал қане, қайнатаңнан қысылмай, әдемілеп ән салып жібер деген Текебайдың қолқасы. Кеңес өкіметін колхозды мақтасқан сөздер. Одан кейін етпен бірге арақ келгенде Шегебайдың осының қажеті болмас алып кетіңдер дегені. Бұл өзі көптеп үйде тұрған нәрсе еді. Сыйлы қонақ келеме деп сақтап жүргенбіз. Сендерге бұйырыпты, шамалап алып отырыңдар деген Қошқарбайдың өтінішін молданың қызу қостап, ұжмақта 4 өзен бар көрінеді. Соның бірі Кәусар шарап, тәтті арақ екені Құранда айтылған. Алыңдар, алып отырыңдар деп үгіттегені. Үй иелеріне молда қосылып, қиылып өтініп қоймаған соң Шегебай екеуінің арақ ішкені. Төсек салынып, бастары жастыққа тиісімен тастай қатып, қаннен қаперсіз ұйықтап кеткендері. Ақырында әуелдегі қуанышты түстің аяғы қорқынышты, жаман түске айналып кеткендей болып, Шегебай екеуінің ауыздарына шүберек тығылып, аяқ қолдары байланып тырп ете алмай, киіз үйдің ішінде алаша көрпесі сыпырылып тастаған тап-тақыр жерде жатқаны. Жоқ, бұның өзі түс емес екен. Менің қызымды алмақ болдың ғой, арам ит малғын. Мә, саған қыз алған деп молда келіп, Алдабергенді басқа тепті. Бізді кәмпескелеп құртпақ едің, сені алдымен біз құртайық деп Қошқарбай мен Текебайда Шегебайдың үстіне төніп тепкілеп жатыр. Басына тиген ауыр соққыдан Алдабергеннің есі ауыңқырап талықсып кетті. Самайынан жып-жылы бір нәрсе аққандай болғанын сезді. Бірақ оның қан екенін білген жоқ. Екеуін қалай өлтіреміз деген Қошқарбайдың суық үні құлағына келді. Құдай жолына құрбандыққа шалайық. Алла тілекті қабыл ете көр. 2 күнәһар пендеңді өз хүкіміңе жөнелтпекпіз. Айыбын кеш, жандарын жаһаннамға сал. Әумин деген молданың жауабын естіді. Әумин, әумин деп екі жігіттің қосарлана қостаған үні қабат естілді. Ізінше Шегебайдың бұлқынғаны, қырылдағаны құлағына келіп жаны түршікті. Қолындағы қанға малынған пышағы білте шамның күңгірт жарығымен жалт етіп қараңдаған, қорбаңдаған Әзірейілдей
әлдекім өз үстіне төніп келе жатқанын көрді. Далада, үй сыртында астына тулақ тері төсеп, үстіне түйе жабуын бүркеніп өтірік ұйықтаған болып жатқан Рахымбай қойшы үйдегі барлық сөздерді естіп, сұмдық оқиғаны сезіп біліп жатса да, үнін шығаруға шамасы келмеді. Ояу екенімді біліп қалса, бұл жауыздар өзімді де өлтірер деп ойлаған ол қыбыр етіп қозғалуға да қорыққан еді. Қылмыскерлер өз құрбандықтарының денесін ауыл жанындағы балықты көлге тастамақ болып ала жөнелгендерінде, орнынан екі ұмтылып әрең тұрған Рахымбай қойшы көзінен аққан жасы сақалын жуып, қараңғыда сөріне шығыла ауыл жанында оттап жүрген Шегебайдың атын ұстап алып, ер салуға шамасы келмей, жайдақ мініп, болған оқиғаны хабарлау үшін күндік жердегі ауданға шапты. Шегебайдың аты мен Рахымбайдың жоқ болып кеткенінен күдік алған үш қылмыскер де сол күні үйлерін тастап, алды-артына қарамастан тайып тұрды. Бірақ екі бірдей арыстың денесіне тас байлап, терең суға тастап кеткен сол қандыбалақ қарақшылар да көп өтпей-ақ тағдырдың тар қыспағына түсіп еді. Тас байланып тасталған екі азаматтың денесі келесі 1932 жылы ғана балықшылардың ау құралына ілініп табылып, Семей облысы Жарма ауданының жеріндегі Жалғызтөбе маңына жерленді.